Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Атырауда мұражай ашылды. Жаңа музей облыстық мемлекеттік кірістер департаментінде орналасқан. Өткен күннен сыр шертетін көрме залына департаменттің нәтижелі жұмысының жемісі қойылды. Мұражайға маман қызметкерлерінің арнайы киімдерімен өзге де қызықты экспонаттар қойылған. Олардың қатарында кассылық аппараттар, валюта тексеретін және есірткі заттарын анықтайтын құралдар, тарихты дәріптейтін фотосуреттер бар. Сонымен қатар арнайы ақпараттық стенд сала тарихы мен жұмыс бағытының барлық кезеңдерін, еңбектегі жетістіктерін көруге мүмкіндік береді. Жауапты мамандар алдағы уақытта мұражай жәдігерлерінің қатары жаңа заттармен толығатынын айтады. Еліміздің тәуелсіздік алған уақытынан бастап осы музейімізде жәдігерлеріміздің сақталған біраз түрлері бар. Осы жастарымызға өзінің тарихын білуде үлгі болсын деп сақталған. Енді негізгі осы жәдігерлеріміздің еліміздің бюджетін толтырудағы ардагерлеріміз бен әріптестеріміздің еңбегі зор екенін білуге болады. Мұражай ашылуына ардагерлердің еңбегі орасан. Осы орайда өңірдегі салық саласына ұзақ жылдар бойы еңбек еткен ардагерлер де қатысты. Салтанатты шарада сөз алған салық саласының үздігі Батырбек Есупов жылы лебізін білдіріп, елге танымал қызметкерлер есімін ардақтаудағы игістері туралы айтып берді. Болашағын білмеген адамның тарихы жоқ дейді қазақтың даналығы. Бүгін болашақта бұл музейдің дейтіндер үлкен тәлімгерлік зор мәні бар. Себебі айта кетейік, бұның ішінде мінекей жәдігерлер қойылған. Алғашқы кезде, егеменді еліміз алған кезде, жаңадан ашылған мемлекеттік орган болғасын, салық пен кеденнің өздерінің дұрыс ғимараттары болған жоқ. Мына мұражайымызда, мына ашу үшін біздің осы ардагерлеріміз үлкен еңбек сіңірді. Оның ішінде Тілеуғалиұлы Әбекең дейтін ағамыз, Нұғыман Дияр дейтін ағамыз, Садықов Алмас дейтін ағамыз, Сағынғалиева Жаз дейтін қарындасымыз өздерінің жәдігерлерін, өздерінің шығармашылық нелерімен бөлісіп сондай еттік. Сонымен қатар облыстық мұражайдың директоры Рашила Ермекқызы үлкен көмек көрсетіп, өзінің мамандарын жіберіп, бізге консультативтік кеңес, практикалық көмек көрсетіп, осы мұражайды ашып, сондай бізге себеп берді. Еліміздің дамуы қажырлы еңбек пен сапалы қызметті талап етеді. Осыған орай мұражайдың ашылуы еліміздің жарқын болашағына деген нық қадам. Бүгінгі күннің игі бастамасының болашаққа берері мол дейді департамент мамандары. Нұрислам Құмар, Жарлаш Алғасов, Атырау телеарнасы.